Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, ойыншы. Бүгін біз Clash of Clans ойынын әрі қарай жалғастыратын боламыз. Осы ойын енді шықпай кеткен болатын, енді мінекей шығып жатыр. Біз сразу мынаны алып тастаймыз және біздің кубогымыз 455 еді ғой. Енді қараңыздар, а жоқ, бізде 459 еді, уже 380-ге түсіп қалды, достар. Бұл дегеніміз біздің бізге үлкен ауыр, себебі біз ойнамасақ та, короче, бізге не істеп жатыр деп шабуыл кетіп жатыр, шабуыл жасап. И енді бізге де шабуыл жасау керек және бізге әскер шығару керек. Онымен қоймай, бізге осындай адамдар шығарып тастайық. Давай, бесеуін шығарайықшы, алтауын. Варден м м м ба. Енді қараңдар, мынау нәрсені тағы да тағы да не істейді, яғни ол тағы дамытылады деген сөз. Достар, қараңдаршы, осы мынау да мынау дамытылмайды, достар, себебі бұл төртінші уровеньде дамытылады. Біз големдермен, достар, не істейтін едік қой, шабуылдайтын едік. Ал жақсы, достар, бізде енді големдермен, големдер және кімдер мұны, бұларды, енді бұларды осы жақта шартсақ, мына жақтан големдер барам деген көп ағып кетеді. Мына қыз сындырып тастайды ғой. Қараңдаршы, қалай жатыр мыналар, уже мынаны сындырып жатыр. Мына сынды, енді мыналар, аналар келе, ничего, қайда ұрып үлгерді, бірақ қалғандары ұрып үлгермеді. Жалғыз өзің мынаны қалай сындырасың? Мынарға істесең, мынаған көмектессей, шамаң жетпейтін жерге жететін жерің осы. Сен, ратуша кетті. Големдер негізі біріксе ше, достар, големдер біріксе негізі деген бір нәрсені вообще тез сындырады. Қыпысы көп нәрсеге жиналса. Так, общий урон дейді 60%. Ақша алғандары бір же ғой. Ой, мына сендердің бір шайқастан тез өте қоймайды. Давай, осы сындырамыз. Екеуі мына тұрмақ, басқа мынаны, мына мынаны сындыру керек ғой. Сендер мынаны сындыра алмайды әлі, жоқ па? Болды, анау уже кетті. Ана, сендер келмей ақ қойың, құрсын. Мына тұрады уже, яғни біреу ұрды, болды. 16 кубок бірден қайтадан жеттік, 400 кубок және өзіміздің затымызға, оригинал нәрсе десең, ә, өзіміздің бірінші затымызға жеттік. Бұларды біз ратуша бесте дамыта аламыз, ал біз мына стенкаға біздің ақшамыз жетпейді дамытуға. 100 000 дейді, е. Бұны дамыту, достар, 2 сағат. Ойлаңыздаршы, 2 сағат слишком көп қой. Мынаны да бір дамыту керек. Бұл енді 45 минут. А оған төрт урон қосады, 19 уроннан алады, 520 здоровье. И бізге сонымен қатар осыларды да дамыту керек. Осыларды бізде, достар, атқандай 487 ғой. Құрсын, ема деймін да, неге 500-ге жинап бұл жағынан ала салмаймыз? Міне, қараңдаршы, міне, үшіншісін алайын деп тұр ғой. Міне, міне, осы үшіншісін алайын деп тұр. Біз сұрақ, міне, жинап жинап не істейтін? Алып алатын кез ғой. Жетеді мынаның түгелі, міне, жетеді. Құрсын, жетпейді деген нәрсе жоқ, жетеді, смело жетеді, ай, смело. Яғни 491. Мынаны сындыр. Ема! 20 000 минус қой. Так. Мына үшім жет. Ема, позор ғой. Мына бізде екі адам, короче, нормально. Мынау не істейік? Да, мынау неше құрсын шығып бола ма? Әлі 7 голем бар. 7 голем түгел. Мына қыздар шығып болсын. Тосын қыздар деген ана жап жасыл микроб. Сол микробтардан кейін осыларды алып алайық. И смело. Айтқандай, мынау бар ғой. 10 000 бір сек бір күнде бітейін кетейін деп тұр ғой. Кетті ау. 494 достарым. Изи ғой, изи. Достар, біз аламыз, қараңдар. Мынаны сындыра берейік, құрсын. Тек салмаңыз. Давай. Ей! Ема, достар, анау кубок. Ой, кристалл. Үшеу? А, жоқ, біреу. Дай болшы. Сен сындырып үлгермедің ғой. Немене кристалл бермей жатыр, ей? Бір нәрсе құттай қалса бермейді, арама. Үшеу, нормально. Давай, мынаны сындырып таста, смело. Сосын болды ғой. Бір. Мынау не енді? Мынаны сындыру үшін 10 000 ақша кетті. Басып қуасыңдар ма, ей? 499, достар, давай. Осы кетсе, достар, болды ғой. Чё там, достар, аламыз ба? Бисмилля деп алмаймыз ба? А? Ол құрылысшыны енді новый болғандықтан біз оны аяққа қоямыз. Әрине, мына. И достар, қараңдар, бізде үш жұмысшы болды. Ратуша үште үш жұмыс, үш жұмысшы. Ей, мен мынаны істей аламын ғой. Дамытып жібере аламын. Мәссаған, 100 мыңнан, а жоқ, 10 мыңнан 40 мың қосады. 1850 хп-дан 250. Және анандайдан бір пәленбай скин. Шиллион, бірлион нәрсе қосады. Короче, ұзақ қой. Все, достар, бізде адамымыз енді түгел. Давай, варндар шығарық, давай. Варндар. Әлі варндар не істеп қой. Ал, кеттік ал, шайқасқа. Жо, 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 жоқ. Давай, противник шықшы. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Да, ну, да, ну, да, ну, да, ну. Кетің давай. Давай, голем, делай, голем, делай, сындыр, қират, шақ, аяма, айсың ба біреудің адамы дейсің. Ой, бля. Жо, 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 жо. Давай, төртеулеп енді біріншісін сындыр. Бар, керек екес. Мына голем бар екен ғой. Давай, големді сындыр, мықтысыңдар ғой. Тез сындырасыңдар. Давай, жабылыңдаршы. Давай, гоблиндер. Ратушаны сындырғандар не мынау бар ғой. Шу гоблиндер айтқандай тез сындырады, содан ғой олардың мықтырақ болып тұрған. Ратуша 5-ті, ратуша 3 алып кетіп тұр ғой, достар, гоблиндер ма. Неткен изи мынау, достар. Ратуша 3 алып тұр ғой мынаны. Мына аяқты мына жаққа кірдім. Пам, пам, шах деп қырдым. А, мынау бар екен. Вот. 27. Чё Тотам ба, ема, 100 000, 100 000, 100 000, бәрін беріп жатыр ғой. В общем, қараңыздаршы, клан. Өзіміздің бір кланымызды қарап алмаймыз ба? Мен нешінші орын? Ей, нешінші орын дейді? Ей, ей, 39 деймін. Арам ғой, адамдар ойнап көтеріп кетті ғой, базар жоқ. Қараңдар, вардендар уже кетіп жатыр. Нахуй кім келеді? Давай гоблиндерді шығарайық, гоблиндер қызық ретінде. 65 гоблин, гоблин, гоблин. Бізде бір ақ штук кристалл бар, бір ақ штук, бір ақ штук. Ё-моё, бізге айтқанда, мына бізде немене, мына жинап, бір мынаны неге дамыта салмаймыз деймін да. А, достар, мынаны я болмаса не істеуге болмай ма? Не достар, бізге әлі көп ше, барлығын дамыту керек. Мыналардың түгелін, мынаны қараңыздар, оны дамыту қайда? Давай осыны дамытамыз. Мына дамытылмайды, и мынау дамытылады, бұны да дамытамыз. Бір сағат кетсе кетсін, маған бәрібір, себебі оған дейін әлі қайда өтіп кетеді бір сағат деген. Көрдіңіздер ма, достар, көрдіңіздер ма ана, көрдіңіздер ма ана? Кім көрді, кім көрмеді деп қуып кетсең. В общем, так, жүгірді, тәй тәй болып жатыр ғой, тәй тәйласып, тәй тәйлап, шайқайласып, шайқайлап дейсің. Достар, Clash of Clans'тағы ешкім білмейтін бір құпияны айтайын. Ол не құпия, ол не үшін деп ойлап жатқан шығарсыздар. Ол мынау. Себебі неге? Себебі баяғыда, ол кезде Free Fire ойдан шыққан еще, ол кездің Clash of Clans айта алмадым, барлығы жабылып ұйықтағанша ойнайтын еді ғой, короче, түнгі дегендерде. Ол кездің кеші болса ше, мысалы, баяғыда ше, 2021-лер, жоқ, 2021-де болған жоқ, 2018, 2019-дарда хит болды ғой осы ойын. Даже 2017 дегендер тіпті бар ғой. Достар, осы ойынды ше, 2017 жылы ойнағанда ше, кәдімгідей қызып кететін еді, аямай ойнайтын едім ғой. Балдармен жиналып ойнайсың ғой, өзің білесің, кайф ойын еді осы кезде. Осыны негізі көп беретін еді, достар. Қазір алып тастапты, біреуін қылып тастаған. Негізі бұның да бір минусы бар, достар, және мына адамдардың түрлерін сәл пәл өзгеріп кетті. Негізі заман даму емес, дамымағаны артық па деймін, достар. Здорово, какой рейдж? Сюда уже без ТХ. Чё без ТХ? Роналду, мой клан. Шын. Е, мама, 49 ғой. Чё там, ей, кеттік па жеге? Аламын мен. Короче, тұрасың ана. 85 000, 85 000, 85 000, 85 000, 85 000, 85 000, 85 000, 85 000. Давай, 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 давай. Кетті ғой барлығы. Давай, шайқасыңдар, шайқасыңдар. Мынау, мынау ратушасы бір үш болып отырып, мынаны алмаған мен алып алып, мықтыларға кіріп, вообще қырып жатыр. Шашты. Ратушаны сындырғанша. Сындыра беремін. Вот, ұттадық. Вот, варден сила ғой, короче. Сила ғой. Е, сендердің шығуың қайда? Давай, осы садақшыларды алайық, садақшы. Кайф деп ойлаймын. Өзім нормально деп ойлап тұрмын. Бізде сол уже 450 кубок. 2 минут қалды. Құрт жейін ба? Құрт жейін ба? Мына по-любому қайтадан шығады деп ойлап тұрмын. Ал кетті. Хамалмалчы. Ай, талмай. Ма, бір 10 минут деуге бір болмай ма? Сендердікі арым. Мына ратушаның бітуі кейіннен білесіздер ма, достар, не болатынын? Бір күн, жоқ, даже 7 күнге дейін кетіп қалады маған. Жоқ, ондай енді шлей ғой, ә. Шлей, шлей құрсын. Бізге бір новый адам алу керек екен, ә. Мынандай бір неге алмадым деймін де. Мынау уже деген арамы болып барасыр ғой. Дайынсыңдар ма, ей? 21. Ты чё, охуел? Шрек, что ли? Достар, мен сіздерге өзімнің кланның бірінші орнын көрсетейін. Ай, ой. Спасите. Жерін қараңдар, ей. Ратуша 11 ма? 13. Бірақ кайф қой мына. Бір шауласа осырып қояйын деп тұр ғой, ха? Короче, ұтылайын деп тұр ғой біреу шабуылдаса. Қараңдар, ема, мынаның заттар. 67. Варнның патшасы. Король варвар. А, варвар. Мынау деген кім вообще? Әлгі найза лақтыратын королевский чемпион. Сайысқа қатысқанша, мына соғысқа қатыспайсың ба? Деген қалай кетті? Так. Хранитель. Короче, музыка ғой. В общем, бұнаның жері айта алмадым. Да, енді біздің жерімізді қарашы, бітті қандай ғой. Біздің жеріміз бітті қандай. Қашан дамимыз, ә? Мынаның жерін көр. Ой, бля, ой, бля, ой, бля. Жоқ, бұл хотя анандай жерді алмай ма? Мынандай жерде. Бірақ жер нормально. Жер нормально. Осындай садақшыны қойған енді басы жасапты бар ғой. Достар, бізге бір сәл бірдеме қылу керек. Не істеу керек деп ойлайсыздар? Әрине, нормальный жер құру керек. Чө жерлеп жатқан шығарсыздар. Біздің бір адамымыз бос екен, оны біз жұмсап жібермедік. Ана зат дамытайық құрсын. Все, дамыттық, ештеңе жетпейді ал. Мынаны, мынаны. Ал достар, осымен видео деп шаймай құрсын мынау. Осымен, короче, осы адаммен қайда вообще біреудің жерлерін көрсете берейін. Так, енді жан деген көрейік. Кетіңші. Нервім деп. Хлам. Ой, бля, ой. Не айтқандай достар, анандай тоғыртатын бар ма не? Ана титан дейді, титан. Ратуша. Мә, мен мынаны ратуша жеті деп осындай болатынын ұмытып кеттім. Жер нормально, қарашы. Жер норм да. Яқа бәрін тыға салған бір түрлі де. Ал не істейміз достар? Басқа, басқа, басқа. Ема, құртайын деп тұрмын ба? Е, бұл не? Ой, достар, мыналарың Титандікін көрдік, Рейчтікін көрейікші, Рейч. Ратуша сезді. Жоқ, мыналар боға түскен ғой осы. Деп айта ма, әйтеуір бір бір сөйтіп айтатын еді. Міне, 20 апарып тастапты ғой оны. Бағаза жоқ, бағаза жоқ, 20, 20. Құтты болсын, құтты болсын. Рейчтікін көрдік, енді Гитлердікін көрейік. Е, мама, соғыс ашып жатыр ма? Ей! Ей! Мынаны бір жып-жаңа қойған жоқпыз ба? Титан. Тоқташы. Тоқта, тоқта, тоқта. Чудо, чё, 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 чё. Тоқта, тоқта, достар. Анау чудо бір түрлі. Короче, анау бір телефон, екі телефонмен ойнап отыр ғой, екеуінде де дамытып. Епа. Чё там, достар, не істейміз? Тұтамыз ба? Шағын сындырың. Ема, ратуша, минус давай. Мына ақшадан басқа дым болмады ау. Ей, ақша бітсе, я болмаса бір сындырыңыз. Шалды. Сосын мыналарды сындырады. Еу, достар. Біреу қатар сындырып. Ай, еще тиді ма? Давай. Короче, мынау әлсіз екен, әлсіз. Шамасы жетпеді мына жерге. 100 мың берді. Біздің құрсын ақшамыз толық қалған шығар. Епа. Айта алмаған. Айта алмаған. Бізде 6 мың бар. Бұған біз әрине мынаны дамытамыз. Бізге керек ше, жалпы керек. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды десек те болады. Големдер мен, давай, 5 голем. 15 вардан. 15. 10 сатақшы. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Видеоны лайк басып тіркеліп кетейік. Всем давайте.